Сәлем әлем, бірінші лайк, сосын видеоны жалғастырып қараймыз, жарайды ма? Ал кеттік. Футбол, әлемдегі номер 1 спорт. Бұл спортта әртүрлі жағдайлар орын алады. Футболдағы ең қызық және бәрі күтіп отыратыны гол. Алайда кейбір уақыттарда футболшылар 100% гол соғатын жерде допты қисық теуіп жіберіп сала алмай қалып жатады. Осындай қызықты және жанды ашыратын жағдайларды қазір осы видеода көрсетемін. Ал кеттік. Осы видео топтамада әлемдегі үздік футболшылардың бірі Лео Месси болатынын кім білген, алайда ең күштілері де қателік жіберіп отырады. Тағы да дарынды футболшы Криштиану Роналду. Ол допты қалай ұстау керектігін Мессидан да кем білмейді, алайда тиімді жерден қақпаның қақ алдында тұрып алып тегізе алмаған Криш. Ал келесі мүлт жіберіп алған сәт Голландиялық чемпионатында орын алған. Александр Кержаков футбол әлеміне әрдайым қисық тебумен әйгілі. Осы сәтте ол қақпашыны өз алдынан алып тастап бос тұрған қақпаға допты тигізе алмады. Осы сәтте футболшылар керемет контр шабуыл жасағаннан кейін шабуылшының бірін бос қақпамен жалғыз қалдырған. Алайда Ал 5-ші орынға Голландияның 3-ші дивизионында өнер көрсететін Харкемаси Бойс деген клубтың шабуылшысы лайық болды. Ол қақпашыны алдап кетіп, бос тұрған қақпаға допты тегізе алмаған. Ал 4-ші орында Боснияның шабуылшысы Эдин Джекоға оның әріптесі керемет пас бергеннен кейін допты қисық теуіп жіберіпті. Грециядағы клубтың шабуылшысы барлығында жақсы жасаған, алайда бір затты ұмытып кеткен, допты қақпаға соғу керектігін. Қақпашының өрескел қателігінен кейін шабуылшы гол соғуға ұмтылыпты, алайда тебетін аяғын шатастырып алыпты. Ал енді 1-ші орын. Сербияның 4-ші дивизионының матчында шабуылшы бірнеше сантиметр жерден бос қақпаға допты тегізе алмаған. Андай жерден тегізбеуге қиын ғой. Тегізбеу үшін күш салып тырысу керек емес па? Әзірге болды достар. Егер сізге осы видео ұнаған болса, ұялмай лайк басыңдар және менің саяхат YouTube арнама жазылуды ұмытпаңдар.